Алғашқы ақпарат 2 наурыз Түркістан сазды драма театрының негізін қалаған актер Райымбек Ноғайбайұлы Сейтметовтің туған күні. Осы айтулы дата күні театрда көркемсөз оқу шеберлерінің байқауы өтіп тұрады. Жыл сайынғы дәстүрге айналған байқау жайында келесі ақпаратта толықтыра түсеміз. Кеше Түркістанның мәдени өміріне ерекше серпіліс әкелген театр майталманы режиссер Райымбек Ноғайбайұлы Сейтметовтің туған күніне орай мектеп оқушылары арасында көркемсіз оқу шеберлерінің байқауы өтті. Тәртіпсіздік адамды жексұрынетіп көрсетеді деген. Оған көзім әбден жетті. Егер тәртіпсіз болсаң, сені комсомолға да алмай қояды. Сондықтан қалай еткенде де мен тәртіпті оқушы болуым керек. Ол үшін бұдан былай ешкімге тиіспей жайыма жүремін. Досым болсын, қасым болсын. Бейбіт өмір сүруге тырысамын. Ескерту, егер де тиісуші мен болмай, басқа біреу болса, оған қой, жақсылық күтпейсін, таяқ жейсін деген сияқты ескертпелер жасауым керек. Өнер шеберінің атындағы сазды драма театрында бұл байқау осымен 3 жыл өткізіліп отыр екен. Наурыздың 2 жұлдызы Райымбек Ноғайбайұлының туған күні. Сол кісінің құрметіне арнайы 3 мәрте өткізіліп отыр. Және біз наурыз айындағы барлық қойылымдарды сол Райымбек Сейтметовтің атын қойған қойылымдарынан айлық қойылым қойып отырмыз. Енді осы наурыз айында тек Райымбек Сейтметовтің қойған қойылымдары ғана жүреді. Байқаудың көрермендері тұлпарын бәйгеге қосып тақымын қысқан ата-аналар, мектеп оқушылары, тіл мамандары, ұстаздар қауымы жас өнерпаздарды қуаттап, өнерлеріне тәнті болып, қол соғып отырды. Көркемсөз оқу шеберлерінің байқауы, бұл байқауға қазіргі таңда 23 талапкер қатысып отыр екен. Біз қазір жастардың күніге болып жатқан Мағжан Жұмабаевтың шарасы өтіп жатты. Көркемсөз оқу шеберлерінің байқаулары өтіп жатты. Әншілер, күйшілер, сайыстар өтіп жатыр. Бүгін тағы да мына жерде біз куә болып отырмыз жастардың кітапқа деген, білімге деген бет бұрғанын. Өйткені әр бала өзі шығып көркемсөз қара өлеңдерін оқып, сомдап рөлдерді. Сонда бір керемет шара өтіп жатыр. Мен мына театрдың ұжымына осы қала көлемінде осындай шара өткізіп жатқанына өзімнің ризашылығымды білдіремін. Көркемсөз байқауына қала ауыл мектептерінің 9-10 сынып оқушылары қатысты. Сөз шеберлері байқауда барлық жанр түрлерінен шығармалар оқып, өздерінің өнерге деген таластарының бар екенін байқатты. Бүгінгі көркемсөз оқып жатқан жастардың ішінде талай талантты, болашақ өнер азаматы, болашақ Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттің сыйлығы тектес азаматтар болуы мүмкін. Ол болашақта. Бірақ бүгін олар тәй-тәй басып, алғашқы өнерге деген қадамын жасап отыр. Енді бұлар әлі жас, бірақ талпынысы, талабы жоғары. Жас таланттар сахнада 2 кезеңнен, өлең оқу және қара сөз оқу кезеңдерінен тұратын сайыста шығармаларды орындағанда мәнерлеп оқып қана қоймай, шығарма мағынасына мән беріп, әртістік қабілеттерінде бар екенін байқатты. Енді биылғы 3 байқауды біз төмендетіп жіберген жоқпыз, бірақ дегенмен де бұның деңгейін сонау жастардан бастасақ. Жалпы кәсіпқой актерлардан гөрі өзіміздің оқушыларымыз күнделікті театрымызға келіп, қоректеніп жүрген, театрымызға келіп, тәлім тәрбие үйреніп жүрген, талай театрдың осындай бір жас бүлдіршіндерге арналған қойылымдарын тамашалап жүрген өзіміздің жас оқушылардан бастасақ деген әдемі бір ниет болды. Неге? Себебі болашағымыз жастар, өнер болашағы осыларда, сондықтан да осыларды өнерге баулу. Сахна төріне ілінген «Мен өнерде де, өмірде де бақыттымын» деген Райымбек ағаның сөздері мен суреттегі күлімдеген жанары көркемсөз сайысына қатысқан жас дарындардың өнеріне де, өлеңіне де риза болып тұрғандай әсер етті жиналған қауымға. Олжас Тілесұлы, Әбәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан.